Еуродепутаттар елбасының халыққа жолдауымен мемлекеттік арналарға берген сұхбатында айтқан әр сөзін басты назарда ұстап отыр. Себебі Қазақстан еуроодақ үшін Орталық Азиядағы басты серіктес. Тәуелсіздік алғалы бері аймақтағы қауіпсіздік пен экономикасы қарыштап дамып келе жатқан еліміз Еуропа үшін маңызды екендігі даусыз. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаевтың Еуразиялық экономикалық одақ пен еуроодақ арасындағы еркін сауда айналымын құру туралы ұсынысы екі тараптың да көңіліне шығып отыр. Это очень интересный подход президента Назарбаева. Нұрсұлтан Назарбаев халықтар арасында бейбітшілік пен бірлікті ұштастыра білген адам. Бүгінде Қазақстанда 100-ден астам ұлт өкілдері бір-бірімен тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Менің анам 2-ші дүниежүзілік соғыста Қазақстанға көшіп барған. Ол кісі көзі тірісінде жергілікті халықтың қонақжайлығы мен қайырымдылығын айтып отыратын. Сол үшін де мен сіздің елдеріңізге алғыс айтамын.